Қарашай Шекеш Республикасының басшысы Рашид Темірезов Санкт-Петербург қаласында экономикалық форумында қатынасты. Әділхал қауылының балалар бауында сабилерді қоршалаудың халқылар ара күніне бағысланып, естелікті амалама ұзды. Россия мәдениетінің сыйлық ұлықшысы Яхья Құдайбердиев өзінің 70 жылдық мерекесін белгіледі. Күн жақсы болсын, бағалы телеқараушылар, эфирде Қарашай Шекеш үкімет телекомпаниясының Ноғай бөлігі. Студияда Асан Найманов, береміз соң хабарлар. Қарашай Шекеш Республикасының басшысы Рашид Темірезов делегациямен бірге қыралымыздың Керу бас қаласында, Санкт-Петербург қаласында халықаралық экономикалық форумында қатынасты. Сол форум экономика тармағында икон манелі іс, озғарылып келеді анлық экономикадың көплеген сұрауларын тергеудің дүниялық майданына айланған, деп бекіткен Қарашай Шекеш Республикасының басшысы Рашид Темірезов. Биылғы форум 136 қыралдан саулайы 17 мың адамды иған. Соның санында экспертлерді, бизнес елшілерді, власть органларын елшілерді бар. Олар экономикады халқылар сату алуды үрлендірудің, продукцияды таралтудың, эм-технологиялық етекшіліктің сорауларын кең тергейділер. Форумның бас темасы «Основа многополярного мира формирования новых точек роста» деп аталады. Әдеттегінше форумда Россия президенті Владимир Путинді қатнасайық. Миллет лидері пленарлық сессияда сөйлеуік, әм онда россиялық, әм дүниялық экономикада түзілген әлілер ақында хабарлайық. Черкес қаласының Керу Кавказ үкіметлік академиясының орта кеспілік колледжі өз есіклерін ашқанлы 60 ел толды. 60 ел артта ол Черкес қаладың политехникалық техникумы деп аталатыған. Сосу қуатанынан көплеген құрушылар, әм тармақтың өзгі ұсталар шыққанылар. Колледждің өткен тарихы ақында байрамды йоқлағанымызда толысынша білдік. Орта кеспілік колледжінің мерекесіне бағысланған амалама ең алдыман сосы оқу отанының өрленуіне өзлерінің номай үлістерін кіргізген көплеген сыйлы адамдарды иған еді. Сөзсізде олар түрлі елларда ясияуқады баленше кеспілердің сырларына үйреткен өрметлі оқытушылар, ем өзлерінің бірінші кеспілердің алған ем кең яшау елларына шыққан разылықлы студенттер болдылар. Хочу в первую очередь низкий поклон свой обратить к ветеранам нашего колледжа. Вы очень тепло сегодня отзываетесь о нашем учебном заведении. Прошу каждого из вас, берегите себя, будьте, просто будьте рядом с нами, больше ничего не нужно, потому что все, что вы сделали в свое время, мы достойно несем и пронесем дальше. Мерекемен байланыста орта кеспілік колледжінің басшысына қаратылған алғыслауларын Қарашай Шекеш Республикасының басшысы Рашид Темірезовтың атынан республикамыздың халық енінің парламентінің депутаты Алексей Ганшин оқып естірді. Вы верно храня традиции старшего поколения педагогов, делаете все для того, чтобы обеспечить республику и впредь подготовленными квалифицированными кадрами для промышленных и автодорожных предприятий Карачаево-Черкесии. Развивая не только образовательный потенциал молодежи, максимально реализуете творческие способности студентов, в том числе в спорте и волонтерской деятельности. От всей души желаю коллективу колледжа дальнейших совместных успехов и новых побед. Түрлі елларда орта кеспілік колледжінің етекшілерді ауысқанылар аты да түрлендірілген. Кенемнің өзінде де колледж өзінің бас борышын республикамыздың экономикасы үшін бәрі тармақлардың да кеспілі ұсталарын әзірлеуді жоғары дәрежеде бардырған. Сол себепті де колледжде өз тарихымен өктемсігендей негіз бар, деп беркітеді республикамыздың білімлендіру ілімі министрі Инна Кравченко. И сегодня в стенах колледжа обучаются сотни студентов, работают десятки педагогов. И все славно справляются со своими основными задачами. Также колледж и вся республика гордится своими выпускниками, которые успешно сегодня работают не только на территории нашего субъекта, но и далеко за пределами Карачаева-Черкесии. Амаламадың барысында яс өспірді берік біліммен әжетсілейтіған оқытушылар да көп еліқ намыслы ем қанығысылы әрекетті республикамыздың яшауында белсінді қатнасатыған студентілерді волонтерлық ем сауаплық қозғалысыларды үрлендіргі шалысатағанлар үшін
Сый грамоталарман сауғаландылар, эм көп мақтау сөздергөді тиістендилер. Самым основным результатом являются те проекты, в которых мы участвуем. Наши студенты являются победителями всевозможных конкурсов профессионального мастерства. Наши преподаватели – победители. Второй год мы остались победителями всероссийского конкурса «Мастер года». Это те маленькие капли, те маленькие шаги, наверное, из которых пишется история. Сосо колледж озган 10 йыллыклар арттагындай болып, бүгінде икон соралуман пайдаланады. Сөйлегі заманда мында очналық емзаочналық киосықларда 16 білімлендіру программасы етімісілі таралқылады. Бәрісі 1500 студент оқиды. Ар елда да 300-гі юық специалистерді әзірлеп, кенге ашау елларына шығарады. Оқу отаны ақында өз мүсіреу сөздері мен екінші курсының студенті Керам Баевті бөлісті. Я выбрал этот колледж, потому что он является единственным колледжем федерального масштаба из 20 колледжей в Карачаево-Черкесской республике. И знаете, этот колледж имеет довольно длинную и почетную историю. Я хотел бы стать частью этой истории. Как видите, немножко получилось. Хочу сказать большое спасибо преподавателям, потому что, извините меня, они терпят таких студентов, как мы, которым и побегать, и попрыгать, и обязательно поучиться. Асан Найманов, Мадина Каракетова, Мухаммед Ашыбуков, соңғы хабарлар. Язғы каникулларға путевка. Яңларда Черкес қаласының амфитеатрында мектеп язғы лагерлерін ашуға бағысланған амалама озды. Балалар со қуанышлы күнді. Қайғадыр сақлағанлар ақында тосынша бізім алдыда репортажда. Язғы мектеп лагерлері балаларға тиісті тыншаю. Бір-бірмен досласу, емзаманларын қуанышлы гиберу үшін игі амал. Енді болса, балалар күнделікті язғы тыншаю лагерлерінде қызықлы конкурстарды қатынасып, өз болымлықларын ашық көрсетуіклер емсөзсізді толы тыншаяқлар. Бәрізат та мектептегінде, тек лагерде белгілердің орны қаделі тыншаю. Всем привет, меня зовут Лукьянченко Вероника, я из 11 школы, мне 10 лет. Вероника, скажи, тебе нравится здесь сегодня? Да, мне очень нравится. Тут весело, интересно и не скучно. Әлбетте тыншаю лагерді ұйғынлаушыларды балалардың толысынша ял алғандары, яғни лагерге қайтып келгендері қызықсындырады. Бас ес, бөтенде балаларды сауартуға, әдетлерге үйретуге етіледі. В этом году все лагеря, школьные лагеря, будут работать по программе «Орлята России». Все наверняка знают, что наши дети были посвящены и теперь работают по этой программе социальной активности. Весь год они проходили 7 треков, сейчас они отдыхают. Программа «Орлята России» лагерная, да, «Содружество Орлят России», она настроена на то, чтобы мы детей объединили, чтобы они стали друзьями, чтобы было больше игр, больше улыбок, развлечений. Каждый лагерь имеет свое название. Мой лагерь – это «Алые паруса». Будет работать 21 день с 1 июня по 26 июня. Қарашай Шәкірш Республикасының гүртінді бәрді мектеп лагерлері «Орлята России» программасы бойынша әрекетлейіклер. Юғынлаушылар балаларды концерт программаларымын, дәмлі асыларымын қызықсындырмаға шалыса яқлар. Әлбетте сол затлар, кішкей досларымыздың социалық үрлінгілеріне икон себебін тидіре еттеріне шетленмейміз. Асан Найманов, Майя Хамдохова, Али Бастанов, соң хабарлар. Сабилер халықтың келек тегісі болыдыр. Тенеулерде балаларды қоршалаудың халқлары күніне бағысланып, Әділ халқауының звездочка балалар бауында қуынақ байрам амаламасы озды. Толысынша алдыда репортажда. Әділ халқауының звездочка балалар бауының азбары ертенектен алып сабилердің қуынақ дауазларына толған еді. Юзлерінде күлк ойнаған сабилер қолларына ярасық шешекейлер алып, өз тәрбиелаушыларымен бірге баудың азбарындағы байрамға асығадылар. Мында оларды қуынақ амалама сақлайды. Бізде бұл байрам. День защиты детей байрам еткеміз. Шақырғамыз мына мыльный пузырь шоуды, музыкальное шоу. Балалар бек сүйелер. Мұны музыкады күтірісті сүйелер әші. Су ойнат баған етпе қуанамыз, балаларды қуанысын деп ярдамласамыз. Балалар сүйінеділер бек. Елда да мынадай байрамлар біз ұзғарамыз. Неге десеңіз, балаларды ойынмен алдандырмай керек. Бір ерде отыртсақ тұсында анитып зауқандырмада керек. Ойнатамыз язда, көп нелер шақырамыз сонды шоуларды. Өзімізді киініп те, өзімізді клоунда болатамыз. Өзімізді сөйтіп ойнататамыз балаларды. Сол күн баудың азбары шаушуға толған еді. Балалық байрамы организациясының құлықшылары. Иылған сабилерге шынтысы манда қуанышлы көңілді сауғалатылар.
сабилер сабынлы судан болдырылған емгелпілдіп ұшқан шарларды өз қолларымен сламаға ауаслы болдылар. Бізде байрам пузырьками ойнаймыз. Маға бек жарайды. Ол тек қуанышлы амалама болып қалмай, сабилерге тәрбиелеу яқтанды себеп болады. Балаларға гигиенады тұтып үйретуі, белсендіктерін өстіруі, емкөңілдерін көтермегі қарарланға. Біз өзіміз бала заманда мынадай көп байрамлар озғалмайтан еді. Біз өз әлімдіші байрамларды озғаратан еді. Біз ел сайында мына байрамды өз күшімізбен озғарамыз. Бұйылда на байрамды біраз түрлендірмеге қарап, мынадай қонақларды шақырдық. Савусын атаналарды бізге рас келіп, бізге қоршала өттілер. Сөйлеуінде задай кім келеді? Дүниямызға тынышлық болсын, ялақ. Ноғай тіліміз өрленсін. Ноғай әдетіміз ұйылмасын. Ноғай әдетті балаларды өстірмей керек деп білемен. Балаларды балалай әдетке, үйконды білмеге, кішкейді аямаға білселер, үйкон өсселерді сол әдетпен, сол немен йолларын йоймай, тура йолға түсіп, өсіклерді білемен. Сөйлеуінде балаларда көп возможностьлар бар, мынада үйкон ару амаламалар ұзармаға. Сон үшін бізді шалысамыз. Сосы байрам, балаларға язғы сауарту каникулларының алдында йоғары көңілікті сауылға алады. Сол затақында байрамның ясы икон қатынасушыларды разылықлы білдірділер. Бұл икон сүйініш, балаларымыз қайтып қуанадылар, сүйінеділер. Ден зашеті детей, балаларға икон праздник организоват еткен садиктің басшысы Леана Валерьевна. Сау болсын, бабек сүйінеділер, бек қуанадылар. Балалар кішкі заманда көрген затлары есілерінде қалады. Ковилар оны есілеріне түсіріп, рассказывать этот трехлар, а этот трехлар хаварн. Савусын, который сонды куаныш сүйін шеткенне балаларға бек разымыз. Асан Найманов, Мухаммед Ашыбуков, соң хабарлар. Тамбыз айының басынан алып, ауада күндердің ісілігі орташа 30 градус болады. Сонымен байланыста құрған өлендер янып бастайдыр. От шығуларды болдыртпас үшін, от шығуға қарсы службасының құлықшылары көп күшілерін саладылар. Яңларда Адыхабыл әм Ноғай районларында бұй өнелісті түзілген әлдермен бізде таныстық. Яшаушыларды, әм үртларды әдеттен тысқарарлерден, от шығулардан сақлау мұратпан, сөйлігі заманда Қарашай Шекеш Республикасының үртінде айрым от шығуға қарсы режим білдірілген. Даңлыларда от шығулар болдыртпау әм егіндерге зарар тидіртпес үшін, Россия МЧС-нің Қарашай Шекеш Республикасы бойынша управлениясының Адыгехабл Эмноғай районлары бойынша бөлігінің құлықшылары кеше күндіздемей секер шуылдыр, бидай, арпа, нартүк, өстірлетан, даңыл ызанларын йоқлап, түзілген әлдерді толысынша тергейділер. Сөйлеу көргеніңіздей, яз кеген операция урожай басланған, содан себеп атпахиват етеміз, полилерді арендаторлар атпахиват етіп, соған қарап нетіп, со операцияда көрсетіп едіміз. Бір поледен бір полеге көгілін құрып, біреу тұтын тастайды, біреу яғады, соңынан себеп бір поледен бір поле көшпесін деп, соңырға көрсетіп етіп, ярдамласамыз. Сентябр кешкім болайық, сентябр айыға кешкім. Соңынан себеп сұжатарды қарап, бүгінгі күнде бізде пажарлар көп болады. Россия МЧС-нің Қарашай Шекеш Республикасы бойынша управлениясының Адыгехабл Эмноғай райондары бойынша бөлігінің басшысы Рахим Туркменовтың беркіткенінше, егін майданларында от шығуларға қарсы тиісті йорықларды сақи тұтпағы керек. Елдің басынан қарасақ 80 от шығу болған. Содан ровно яртысы көгілінің янған мусор көгі боқлық, орша айтсаң мусор деп боқлықлар нәрі янып, карьерлер нәрі янады. Соған себе біз техника мәнемен соларға көрістіп, ярдамластып метіп, атпахиват еттіртеміз, чтоб көгілен от көшпесін деп. Да, етеді, күшіміз етеді, Аллаға шүкір, адамдар да қарап тұрмайды. Бар фермерлер, бар арендаторлар, оларда бар техникалар, сатып алғанлар. Біреу аренда алады, біреу бір зат қалады. Егіп басылақтан алдын, олар күш беріп, со затларды әзірлеп басында. Суларын саладылар, бөкшемен, қайдан білей, магнит үштелдер нелерін саладылар. Сол қайым салар қапат әтпесін, әтпесін деп, любой заттан искрит етіп, сол заттан кетеді өзім өзімдей, яйылып кетеді. Асан Найманов, Мухаммед Ашыбуков, соң хабарлар. Сөйлеп отса рекламаға бөлінеміз, бізіммен қалыңыз.
Привет, Баден-Баден. Только утро, а фрау Миллер уже на променаде. Стоп-стоп, притормози. Вообще-то это Елена Павловна из города Ессентуки. И на ней изящные туфли из магазина «Еврообувь». «Еврообувь». Красота и качество. Здесь и сейчас. Карачаево-Черкесскому филиалу университета «Синергия» 30 лет. Филиал – единственный негосударственный вуз на Северном Кавказе, который имеет лицензию по специальности «Лечебное дело» и выдает диплом государственного образца. Лечебное дело – одно из самых востребованных специальностей в медицине. Хочешь стать успешным врачом? Поступай в Карачаево-Черкесский филиал университета «Синергия». Вся информация о поступлении и обучении по адресу Черкесск, проспект Ленина, 83 или по телефону 2026-00. Улыбка возвращает зрение. Фентолазерная коррекция зрения в клинике доктора Крылова «Окулюс Арт». Довоторцев 39А, 43-73-87. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельные принадлежности, одеяло, дивантеки, полотенца и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Черкесск, Октябрьская, 321Б. Телефон 8-929-860-80-36. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-9200. Диагностика и лечение хронической и острой боли. В клинике управления болью знают, как вам помочь. Только 21 июня прием ведет доктор медицинских наук Марк Гальперин. Скажите, боли нет. Клиника управления болью на базе клиника Сити. Ставрополь, Карла Маркса, 4. Утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Висбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102.8 и слушайте Радио России в Абхазии, Зеленчукской, Тиберте, Учкулане. Был Карачай шахардан теберли едери газбургалана тартып пожар мурат барды. Черкесск хабез гуку мидеш зупитым загазахожинага ухуга харши гочинуш. Нола районда яңы социалық манелігі олған меканарын құрылысы басланяқ. Абаза район ақыт көрпінілі адзы ағазатра көріц айп зихара қазлы. Еге амлю көрі аша ахицурала анхара куа аушид. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Он алтыншы тамбызды дүниядың мұсылманлары киеп, айрамлардың бірісі құрман байрамды геологып алайықлар. Сонан себеплі құрманлыққа қайдай малды соймағы болайығы, ем байрамнан тарихы ақында білмеге сүйіп. Не өлдерде Қарашай Шәкеш Республикасында Ноғай қалқының қадысы, Кәчер мұсылманларының дін управлениясының президиумының ағзасы Темірбек Ажы Байдаровпен елғысып толысынша хабарламаға тіледік. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بله ملتهم بله نغاي خالقهم دن قرداشلارم بله تلغراوشلار الحمد لله يا مغت الله تعالى كوب عمال بريده قدم درجة بزجة قترم كوب عمال بريده كوريس قيدي يكون Қаретсе адем Аллахтың емірімен төмен бағып баратырған суды артқа баратан, икон тауларды уатып, тегістейтан,
Аманда бар затлар ямагат. Аллах тала безге амал итке йок. Безим карумыз етпейди. Без кеткен заманды артка кайтара алмайбыз. Без эткен затымызды басынан эталяк тумыз. Без сөйлөгөн сөзүмүздү чыккан сөз артка кирте алмайбыз эме. Алхамдулилла ямагат. Мен Аллах тала эмир мен кайтып мына Курбан байрамда келген аңламай калдык. Сону айткым келеди. Тек неунлерде адемдер койлар издеп, адемдер январ издеп, курмандык соякпыз деп үйрөтөн эдер. Ол байрам кетип, мине тага да сол курман байрам келди эме. Төрт түрлү январ сойлады эме. Ол чие, ол ямага туар, нугайда кара мал деп айтады. Кара деп оның түсүн айтылмайды, кара мал деп мына сыйыр болсун, буга болсун, сондай мендерге кара мал туар деп айтылады. Туар сойлады эме. Кой сойлады, эшке сойлады. Со 4 январ, иншалла, курмандыкка сойлады эме. Сораулар келет ямагады. Эмреде кажы, кокустерим бар, кокус сойма болагым дейді. Біреу айтып тозды мага озган нелерде, курмандыкка кокус сойдым деп. Алла тала эткен ниетин кабыл этсин, кенемде бирдат сояк болуп амал эткен, билмендик менен сойган. Амандал ямагат кокус, ети когоршун ямагат, ат, башка эңгөй январлар мен айткандан башка курмандыкка соймага тийбейди. Бирөөлөр айтат ямагат, Темирбек ага менде мал карамайман, менде колем атларым бар, ашызат сояккан деп. Сояксын кой, сояксын эшке, сояксын туар, тие тапсам тие сой. Атыңды сатасың да, иншаллах сол январда алып, курмандыкка соясың. Ямагат, түйе сояк бу адамдар, мына бизде Дагестанда милletimiz бар, ондагылар кешенде бар милletimiz, ногой миллет. Онда түйелер де бар, нелер де бар. Эң азында 5 ясар болма керек түйе, 5 ясар болма керек. Туар болма керек, ямагат, эң азында 2 ясар. Ел сайында айтамыз, ямагат, амандала сорау шығады, Темирбек ага, бір елдік ару бұған бар, соны сойма болағым деп. Ядайым Темирбек ага, міне мал алатырмыз, бір ел ярым бұған малға, қайда икон мал, соны сояқ боламыз деп. Ямагат, қайда икон деп осын, қайда исеміз деп осын, эң азында туар болмай керек 2 ясар. 2 ясардан эсе кішкейді сойсаң, ол қабыл болақты. Кой эшке болмай керек эң азында 1 ясар болмай керек. 1 йылдық кой, 1 йылдық эшке болмай керек. Ярым йылдық тоқлыды сойма болақ, егерде ярым йылдық тоқлыдың үйкенлігі 1 йылдық койдай болатан болса, ярым йылдық тоқлыды сойма болақ, иншаллах. Сорау шығады, неше адам атман сойма болақ демеген. Ямағат түйеді, туарды, еті адам атман сойма болақ. Еті адам қосылып, бір туар алып, бір мал алып сойма болақ. Еті адам қосылып, ақша қосылып, бір түйе сойма болақлар ямағат. Қойды, ешкіді, сойлады, бір адам атман сойлады. Бір адам дедім, бір айел сойады. Түні үлерді Россия маданиятының сыйлық құлықшысы, Қарашай Шәкеш Республикасының артисті, композитор, дирижер, шайыр Яқия Құдайбердиев өзінің 70 жылдық мерекесін белгіледі. Мерекешіде үрметлеу амаламасы Дағыстан Республикасының Ноғай районының орталығы Теректілмекте ауылында озды. Сол мерекеді бізде оқладық. Толысынша алдыда хабарда. Мерекелік кешіліктің алдында Ноғай район администрациясының жиындар залында даңқлы композитор Яқия Құдайбердиевтің Яшау ән өнер жолдарына бағысланып, бірінші саз оқулары оздылар. Оның құлығында Дағыстан Республикасының халық үйінің комитетінің председателі Гасан Османов, Ноғай район басшысы Джамалуддин Есіргепов, саният, маданият, әдебиет тармақларының құлықшылары, ноғайлар тұпақласып яшайтын түрлі регионлардан сыйлы қонақлар қатынастылар. Саз оқуларын Аштархан облысынан келген этнограф Елдар Идрисов жүргізді. Ең алдымен мерекешілерге қаратылған сағынуларын Ноғай район басшысы Джамалуддин Есіргепов айтты. Әлді бірігілін құрғанын елді, яқы таймасқан үшісізді, епсиясылық мерекеніңіз бен
сіз кеткен ісіңіз бен біздің халқымызды өрге көтердіңіз, ясталға көрім болдыңыз. Өзіңіздің біліміңіз бен, өнеріңіз бен, маданият өрісін бек кеңеттіңіз. Соның үшін мен сізге бек үкін сау болайтын келеді. Емім әлді бек ден салып тұйырап, что сіз өзіңіздің қолығыңыз бен, өзіңіздің ісіңіз бен, ерлағыңыз бен біздің маданиятты байытып, халқымызды өрлендіргенде мен ойлаймын. Амаламада Яхья Таймасхановичтің мерекесімен байланысты. Өз сағынуларымын Дағыстан Республикасының халқ иінінің комитетінің председателі Гасан Османов саният ән маданият тармақларының құлықшыларын бөлістілер. Композитардың өнерге бай болған яшау йолы ақынды балалық досы Зарманбет Саитов толы хабарлады. Сегодня мы чествуем патриота нагайского народа, его верного сына Яхью Таймасхановича Кулябердиева. Весь свой талант он полностью посвятил делу служения родному народу. Вспомним блистательное начало его творческого пути. Лирические песни «Кешелер», «Карагозлер», «Кольяга Горспе Кельмедин», «Фатира», «Нариман» сразу же стали настоящими хитами. Их наизусть знала вся молодежь. Пели в быту, на свадьбах, концертах. И эти песни до сих пор входят в репертуар многих наших исполнителей и сегодня. А ведь написаны они были 18-19-летним юношей в первые годы учебы в Махачкалинском музыкальном училище в 1972-73 годах. С тех пор минуло более полувека, наполненные большими достижениями в творчестве юбиляра. Это были годы упорной, самозабвенной работы, принесшие прекрасные плоды, которым сегодня сполна пользуется наш народ. Яхья Кудайбердиев шынтысыманда өмір яшауын ноғай халқының маданиятын, емсаниятын өрлендіруге бағысылаған адем. Композитор көп еллардың бойында ноғай саниятынан нумай өлісін кіргізген. Ол бүгінде қайратлы әрекетте. Яхья Таймасханович, человек эпохи, человек такой, который сохраняет нашу культуру. Мы уйдем, придет новое поколение, молодое поколение, а музыка его останется в веках. И это огромное благо от Всевышнего, которое Всевышний дал ему в виде таланта сохранить культуру нагайцев. И чтобы Российская Федерация увидела глубину и величие нашей степи. Вроде бы простые мотивы, вроде бы они понятны каждому, но из-за этого его творчество многогранно и многолико. Поэтому я желаю процветания, желаю, чтобы новое поколение брало его творчество как основа и продолжало его дело, продолжало творить и сохраняло нашу прекрасную культуру. Яхья Кудайбердиев 1994 жылдан Ноғай саз алатлар өкіметлік оркестрін құрған. Елбетте сол зат Ноғай саниятын өрленуінің негізі болған ақында өктемлікпен айтпа сүйеміз. Ноғайдың саз алатларының сөзсізді мың еллық тарихы бар. Яхья Кудайбердиев армас арекет арқалы көплігін ойылып барайатырған Ноғай саз алатларын янландырған. Оның түзігін Ноғай өкіметлік саз алатлар оркестрі баслаған игі адетін бұл нөрдеді алдыға егерлі алып барады. Сөйлігі заманды оркестрді Яхья Таймасхановичтің ұлы қайратлы ясадем Бекмырза Кудайбердиев басшылай. Саз оқуларында Бекмырза да әзірлеген құлығыман сөйледі. Мерекешіді өрметлеу амаламалары үйліден соң Теректі мектеп ауылының паркында оркестрдің язғы амфитеатрында бардырылдылар. Асан Найманов соңы хабарлар. Алдыда сізді күнәлі ақында білдірулер сақлайдылар. Амен сізбен тағы да бір емеге амалласамын. Яқшылықпен қалыңыз.